Құрметті көрермендер, біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, сіздер бірге тікелей эфирде Алтай таңы хабары. Біздің студиямызға келіп жеткен қонағымыз да бар. Бүгін бізде қонақта Гүлбаршын Абылғазинова, Пушкин атындағы облыстық кітапхана қызметкері. Студиямызға қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң деймін. Алдымен қазақстандықтарға және шығыс қазақстандық жерлестеріме. Әрине таңғы көңіл күйім өте жақсы. Енді жаңа сұхбат дейін жалпы сахна сыртында естіп отырған боласыз, біздің бүгінгі бағдарлама тақырыбы дұрыс сөйлеу мәнері деп айтып жатырмыз, жалпы сөйлеу әдебі, орынды сөйлеудің ережелерін тоқталып жатырмыз. Жалпы енді шешендік өнер деген дүние бар ғой осы жерде, сол шешендік өнердің бір шарттары қандай бар, сол тоқтала кетсеңіз. Жалпы енді мен өзімді қысқаша таныстыра кетсем, кітапхана саласында 30 жылдай жұмыс өтілім бар. Бірақ та әрбір адамның өзінің жеке бір хоббиі болады, өзінің бір жеке қызығушылығы. Біреулер поэзия оқығанды ұнатады, біреулер және торт пісірғанды ұнатады деген сияқты. Мен осы сөйлеу өнері бойынша соңғы бір 10 шақты жылдың ішінде өте көптеген тренингтерден өтіп, курстарға жазылып, өзім үшін оқыдым, өзіме қызықты болды. Сөйлеу өнерін үйретеді дегенде менде сондай бір қызығушылық болды. Бұл қалайша мен сөйлей аламын ғой деген сияқты. Сөйтсем, бұның өзі жатқан бір үлкен әлем екен, бұның өзі бір ғылым екен. Қазақта айтады, сөйлей беретіндер көп, сөйлей алатындар аз дейді. Мағынасына үңілсеңіз, сондай терең сөз. Сондықтан да осы өнер бойынша соңғы жылдары сол оқыған біліміммен бөлісіп, елдерге үйретіп, тренерлік жұмыс атқарып жүрген жайым бар. Әртүрлі курстар өткіземін, кешкілік марафондар өткіземін, яғни өзімнің жұмыстан тыс бос уақытымда бұл менің атқарып жүрген хоббиім деп айтсам да болады. Енді сіздің сұрағыңызға қарай ойысатын болсақ, жалпы риторика деген бар, иә, қазақша айтқанда ол шешендік өнер. Яғни шешендік өнер дегенде ол былай, алдыңызда отырған адамдарды сендіру деген сөз, риторика. Яғни оратор деп жатамыз, ойын адам күшті екен, оратор екен деп. Оратор деген сөз алдында отырған аудиторияны өзінің артынан ерте алатын адам. Яғни сол аудиторияны иландырып, өзін сөзін өткізіп, сол тыңдап отырған адамдар және кісінің айтқан өнімін сатып алып жатса, сол кісі айтқан кандидатқа дауыс беріп жатса, ой, мына кісінің айтқанын жасайық деп және кісінің айтқанына сеніп жатса, иланып жатса, яғни және сөйлеген адамның оратор болғаны. Енді жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді деген қазақта сөз бар. Ал қалайша біреудің жүрегіне сіз өз сөзіңізді өткізе аласыз? Шаршы топтың алдында шешен сөйлеудің шарттары және сіз айтып өткен сұрақ бойынша, ең бірінші сөзіңіздің қысқа нұсқа болғаны. Қазір уақыт деген өте қымбат, сондықтан да көп ақыл айтқан адамдарды халық ұнатпайды, өйткені қазір екінің бірі өзі ақылды. Сондықтан да сөзіңіздің қысқа нұсқа дәмді болғаны жақсы. Екінші шарты эмоционалды сөйлеу, яғни сіздің сөзіңіз төгіліп тұр, құйылып тұр, бірақ бетіңіз қатып тұрса, ешқандай эмоция болмаса, өзіңіз қатып тұрсаңыз, күлмесеңіз, онда сіздің сөзіңіз тағы да өтпей қалады. Одан кейін сөзіңіздің дұрыстығы, қай жерде болсын дұрыс сөз айтсаңыз, жөн сөз айтыңыз. Бір қазаққа мәйегі бар, әдемі сөз айтыңыз. Одан кейін сөз байлығыңыздың зор болуы. Яғни бұл жерде ораторлық өнер дегеніміз сол дұрыс сөйлей білу, өзіңді көпшілік алдында сына алу, иә, былайша айтқанда. Иә, дұрыс. Енді осы тарапта жалпы көпшілігі өзінің сөздік қорының аздығынан зардап шегіп жатады. Сөздік қорды ұлғайту үшін не істеу керек? Мен бір журналист танысым айтып еді, үлкен лауазымдағы қызметкерлерден интервью алған кезде қарным ашады деп, өзінің жасап отырған жұмысын айта алмай, қарным ашады деп ренжитін. Енді қараңыз, кейбір адамдардың интеллектісі жоғары болуы мүмкін, білімі жоғары, ол 2-3 жоғары оқу орнын бітірді, бірақ та көптің алдында өзінің эмоциясын, ойын, сезімін жеткізе алмай жатады. Неге деп ойлайсыз? Яғни ол кісінің сөз байлығы жоқ. Одан кейін тағы да мынаны айтқым келеді. Кейбіреулер ойлауы мүмкін, оратор болу, шешен сөйлеу ол жазушыларға ғана тән, болмаса ана кітаптың ортасында жүрген кітапханашылар ғана шешен сөйлей алады деп, ол қате пікір. Яғни әдемі сөйлеу ол тума талант емес, әдемі сөйлеуге үйренуге болады, ол дағды. Сондықтан да кез келген адам оны үйрен алады. Қазіргі заманда қарым-қатынас жасай білу, адамдармен тіл табыса алу, біреумен дұрыс сөйлесе алу, ол кез келген адамға керек.
мысалы, ол студентке де керек, ол мұғалімге де керек, ол сетелікке де керек, ол тіпті молдаларға да керек, уағыз айтады. Яғни, кез келген адам қазір қарым-қатынас жасай білу керек, өзінің ойын еркін айталу керек. Бірақ та біз қазір гаджеттер заманында өмір сүріп отырғандықтан, біздің балаларымыз, ата-аналарымыз барлығы қазір тек қана сотовый телефонға телміріп, қарым-қатынастан қалып бара жатырмыз. Әйелімен күйеуі сөйлеспейтін заманға жеттік, әкесімен баласы сөйлеспейтін заманға жеттік. Сондықтан да отбасындағы қандай да бір кикілжіңдердің себебі осыдан барып туындаса керек деген енді өзімнің ойым. Енді қандай жағдайда сөз байлығын молайтуға болады? Маған курс барысында адамдардың қоятын екі сұрағы бар. Біреуі қобалжуды қалай басуға болады, мен елдің алдына шыққанда қорқып кетем, және екіншісі сөз байлығын қалай молайтуға болады. Енді мен өзім кітапханашы болғандықтан ең бірінші ол кісілерге кітап ұсынам. Мысалы, мен бала күнімде кітапты өте көп оқыдым. Мен мақтанышпен айталам. Үйімнің қасында кітапхана болды, сол кітапханадан шықпайтынмын. Ал енді кітапқа қалай үйір болдым деп ары қарай тереңнен іздесеңіз, маған нағашым ертегіні көп айтатын. Ертегіні көп айтатын да қызық жеріне келгенде үзіп тастайтын, ары қарай кітаптан оқып ал деп. Содан ананы армандаймын, шіркін-ай не болды екен ары қарай. Анан жалғасын білсе ғой, не істеді екен, жеңді ма, өлді ма, қалай болды деп. Содан мен кітапқа үйір болдым да, кітапты өте көп оқыдым. Мына очки соның нәтижесі. Енді әйтпесе отбасымда көз ауыратын ешкім жоқ. Сол өзіме келген тыңдаушыларға, курсқа қатысушыларға, ораторлық өнерді үйренем деушілерге менің ең бірінші айтатыным, кітапты, газетті, журналды өте көп оқыңыз деп. Егер де сіз мысалы бизнесіңізді дамытқыңыз келсе, қандай да бір білім алғыңыз келсе, әрине сіз психологиялық бағыттағы бизнестегі кітаптарды оқисыз, ал егер де сіз тек қана рухани байығым келеді, мен сөздік қорымды байытқым келеді десеңіз, онда отандық классикадан бастау керек. Оралхан Бөкейді оқуды ұсынар едім, Қалиқан Ысқақты оқуды ұсынар едім. Енді жергілікті өзіміздің ақын жазушыларды оқу, соларды оқудан бастау керек деп айтар едім. Өйткені біз шығыс Қазақстан деп аузымызды толтырып айтқаннан кейін, біз шырайлы шығыстамыз, кенді Алтайдамыз деп мақтанатын болғандықтан өзіміздің жерімізден шыққан танымал тұлғаларды білуіміз керекпіз. Сондықтан да солардың шығармаларын оқуды бірінші кезекке қоюымыз керекпіз. Және ол шығармаларды оқу бөлек, оқығаннан кейін оның ішіндегі қандай афоризмдер бар, қандай бір сізге бір өмірде қолданбайтын сөз кесіп қалды. Сіз ары қарай сыдырды өте шықпаңыз, сол сөзді дәптерге жазып қойыңыз. Яғни кітап оқуды бастағанда сіздің дәптеріңіз болу керек. Ой түйін жазатын. Ой түйін жазатын, афоризмдер, әдемі сөз тіркесі кесіп қалды. Оны сіз жазып қойыңыз. Мысалы, мен сондай бір нәрсені оқып отырғанда керемет бір сөзді көрдім де жазып қойдым, кейін соны өзім сценарий жазғанда пайдаландым. Тәңіртауындай тарбағатайым дейді. Былай да ол сөзді кездестірмейміз ғой. Тәңіртауындай тарбағатайым. Ал ол сіздің сөзіңізді әрлеп тұрады, тұздықтап. Сондай бір әдеп сөздер, төрт жол, өлең болсын, бәрін жазып жүріңіз. Содан кейін бір ескі сөздер болады, біздің қолданыстан шығып қалған сөздер. Болмаса бір жаңа сөздер болады. Мысалы, дедлайн деген сөздерді қазір түсінбеуі мүмкін. Сондай сөздерді жазып, қасына мағынасын жазып қойыңыз. Осының барлығы сіздің сөздік қорыңызды молайтады. Сонан кейін күнделікті 3-4 мақал жаттау керек, болмаса жазып алу керек. Сонан кейін бір тойларға, қуаныштарға барғанда айтатын бір әдемі әзіл әңгіме, сонан кейін бір әфсана аңыздар, қысқа, нұсқа, сіздің және айтып тұрған тілегіңізге сай келетіндей, соның бәрін жазып жүруіміз керекпіз. Өйткені қазақтың шешендігі тойда сыналады. Той қазақтың екінші аты деп жатамыз. Қазір енді науқанда да сөйлейтін болып жүр ғой. Сол себепті де мен не айтам, тұқ аузыма сөз түспейді деп тұрғаннан көрі, және де күнделік жазып жүрсеңіз, ол сіздің қол астыңыздағы шпаргалкаңыз болады. Яғни сіздің көмекшіңіз болады. Сонан кейін сөздік қорыңызды паразит сөздерден арылтуыңыз керексіз. Біз қандай паразит сөздерді қолданамыз? Жаңағы, байқайсыз ғой, сөйлегенде адамдар жаңағы, әрбір сөздің басында жаңағы, болмаса жалпы деп айта береді, жалпы сондай, жалпы мұндай, яғни осы
сөздер айтып отырған адамға білінбейді, бірақтан сырттан тыңдап отырған адамдардың құлағына түрпідей тиюі мүмкін. Сондықтан да олар паразит сөздер деп аталады. Сонан кейін тағы да сөздік қорды қалай пайдалану көбейтуге болады. Әзіл әңгімелерді көбірек жаттаңыз. Өйткені адамдардың психологиясы сондай күлдірте білетін адамдарға жақын болады. Соларды тез қабылдайды. Сіз әзіл айтып тұрсаңыз, сіз күлдіртіп отырсаңыз, сіз көңілді болсаңыз. Мысалы, сіз дүкенге кірген кезде бір сатушы тұнжырап тұрса, қабағын түйіп, екінші сатушы сізге жарқырап, амандасып тұрса, сіз қайсына барып товар аласыз? Әрине және күліп тұрғанға барасыз. Сол сияқты адамдар да жарқырап әзіл айтып тұрған адамдарды ықыласпен тыңдайды. Ондай адамдар ашық болады. Одан кейін әртүрлі теңеулер, метафоралар болады. Соларды да өзіңіздің сөздік қорыңызда көп пайдалануыңыз керексіз. Одан кейін сөз саптауыңызды әдемі ету үшін, ретке келтіру үшін өзіңіздің сөйлесетін адамдарыңыздың кругын кеңейтесіз. Мысалы, сіз жұмыс орныңызда адамдармен сырласасыз, сөйлесесіз. Енді сіздің басқа сала бойынша таныстарыңыз көп болу керек. Мысалы, мен спорт саласына жоқпын, спортқа мүлдем жоқпын. Бірақ та мен спорт бойынша әдебиеттерді парақтап шықсам, мен мынандай нәрсе бар екен ғой, мынандай спорт құралы бар екен ғой, мынандай спорт түрі бар екен ғой деп таңғаламын. Сол сияқты ол адам өзіне таныс емес саланың адамдарымен көбірек қарым-қатынас жасаса, тілдік байлығы, ой өрісі кеңейді. Егер де ондай таныстардың саны аз болса, теледидарды көбірек көру керек, және радио тыңдау керек. Радиодағы кәсіби жүргізушілердің тілінен үйренуге болады. Сол кісілерге еліктеп сөйлеуге болады. Сонан кейін үйде ата-аналарға бір кеңес бергім келеді. Үйде кез келген бір затты алып, мысалы, мынау жапырақ. Соны сипаттап 5 минут әңгіме құрастырыңыз сын есімдермен. Біз мысалы курс барысында адамдардың сөздік қорын байқау үшін 1 минутта неше сын есім айта аласыз дейміз. 1 минутта. Егер де 30-50 айтса, керемет ол кісінің сөздік қоры. Осы жаттығуды өзіңізде бос уақытыңызда жасап көріңіз. 1 минутта неше сын есім айта аласыз. Және адам 5 минутта мына жапырақты қалай сипаттай алады. Вот содан өзінің сөздік қоры байқалады. Содан кейін ата-аналармен мынандай ойын ойнатам. Ертегі ойыны. Мысалы, сізбен ойнауға бола ма оны? Кез келген мен ертегіні бастаймын, сіз жалғастырасыз. Арғай мен жалғастырамын, сосын сіз. Мысалы, мен айтам, баяғыда орманда бір үш жігіт өмір сүріпті. Ол үш жігіттің өзінің бір шешен де атасы болыпты. Сол атасы бір күн аң аулап жүріп адасып кетіпті. Одан кейін үш жылы сол атасын іздеуге жорыққа шыққан екен. Жорыққа шығып келе жатса алдынан үлкен дәу кездесіпті. Ол дәумен үш жігіт ең алдымен амандасып, сәлем жолдап, жөн сұраған екен. Сонымен дәумен достасып, дәудің үйіне келсе, әкелері отыр екен, барлығы шат жадыман болып үйіне қайтыпты. Біз енді қысқа қайырдық. Негізі жобасы осындай. Яғни әгі ертегіні, мысалы, ол 20-30 адам отыруы мүмкін. Яғни адамның ойын жүйелеуге көмектеседі. Жүйелеуге және қиялын дамытады. Кейбір қиялдай білмейтін адамдар ертегіні жалғастыра алмай қалады. Сол сияқты және үйдегі балаларыңызбен осындай ертегі ойынын ойнатуға болады. Соның кейін тағы бір қателікті айтайын деп тұрмын. Көп адамдар елдің алдында сөйлеген кезде қандай қателік жібереді? Монотонно сөйлейді. Ол кісінің сөзі күшті болуы мүмкін, бірақ та бір сарында эмоция жоқ, дауысты құбылтпайды. Дауысты құбылтудың 5 түрлі дауыс бар, оны басқа хабарларда сіздерге айта жатармын деп ойлаймын. Сондықтан да дауысты құбылтпағандықтан, бір сарында сөйлегендіктен алдында отырған адамдарды жалықтырып алады. Сонан кейін елдің алдында сөйлеп тұрған кезде қолды қатты сермеуге болмайды. Қатты айғайлап сөйлеуге болмайды, болмаса міңгірлеп сөйлеуге болмайды, мәнсіз майысуға болмайды, жасандылыққа жол жоқ. Яғни оратордың негізгі шарттары осындай. Жақсы, енді міне алдыңызға бірнеше кітап алып келгеніңізді көріп тұрмыз. Сол кітаптармен көрермендерді таныстыра кетсеңіз. Әрине, қысқа нұсқа мен кітапхана қорымдағы бір екі-үш кітапты алып келдім. Бірінші кітап сіздерге таныстыра кетейін деген Қарақат Әбден деген азамат жаны тануларыңыз мүмкін. Құрметті оқырмандар, бүгінгі Қазақстанның саясатында жүрген белгілі тұлға, экономист, жазушы, осы көптеген кітаптар жазып жүр. Соның ішінде «Сен қазақтың қызысын мақтан ет» деген мынандай
қыздарға 160 лайфхак. Қыздарға 160 лайфхак. Енді бұл кітап 12-18 жас аралығындағы қыздарға арналған. Енді бұның ішінде өте керемет қыздарға арналған ақыл кеңестер берілген, балалардың тіліне лайықтап жазылған, 12-18 жас болғандықтан мысалы, дұрыс тамақтану, спорт, медитация, серуен, яғни медитациямен қалай айналасу керек, сосын жаңа мамандықтар, блогер болам десеңіз, жаңа тренд IT саласында қыздар, феминизм деген не, армандар мен мақсаттар, өз стиліңді тап, қыз қылығымен тәтті, яғни қыз қалай қылықты болу керек, идеал сұлулық, сосын кейін әлеуметтік желіде отырғанда қандай әдепті сақтауымыз керек біз. Енді айта берсем өте көп, бүгінгі заманауи тақырыптарды қамтыған бірегей кітап деп айтсам болады. Қыздарға арналған кітап. Сондықтан да қыз тәрбиелеп отырған ана ұлтымыздың ертеңін тәрбиелеп отыр деп ойлаймын. Осы кітапты міндетті түрде қызымен бірге парақтап шығып керек деген ойдамын. Енді келесі кітап жай ғана көрсетейін. Бұл Мэдсен При деген шетелдік бұл кісі жазушы және интеллект бойынша кітап жазып жүрген адам, политик, яғни саясаткер. Бұл кісінің пікірталас өнері деген кітабы. Қателесіп тұрсаңыз да жеңіске жетіңіз дейді. Яғни бүгін бүгінгі тақырымызға сай келетін кітап, бұның ішінде ғылыми дәлелдермен арбау, өтірік дилемма, сонан кейін тіл тегізетін теңеулер деген сияқты бөлімдер бар. Дискуссияға арналған. Яғни бұл кітапты мен карта ашпай қояйын, әрбір оқырман кітапханаға келіп танысады деген ойдамын. Өйткені бұл кітаптарды оқымасаңыз көп қызықтан құр қаласыз деп қояйын ба. Одан кейін Қуаныш Шонбай деген есімді естулеріңіз бар ма білмеймін. Біздің Алматы қаласында бірнеше рестораны бар. Ауылдан келген қарапайым қазақтың баласы осындай бизнес жолына түсіп, бірнеше кітап жазды. Соның біреуі екінші болма деп аталады. Неге бірінші бол деп аттамаған? Неге екінші болма? Яғни екінші болма деген сөз, сен бірінші бол деген сөз. Енді бұның ішінде де өте қызықты бөлімдер бар. Бұл кісі енді бизнесмен болғандықтан адамның жеке дамуына байланысты, адамның тұлға болып қалыптасуына байланысты көптеген тақырыптарды осыған кіргізген. Мысалы жазады, неге батыстың кітаптары бізге көмектеспейді дейді. Ал енді оның жауабыңыз кітаптан таба аласыздар. Одан кейін қабілетті анықтау, жоқты қуаламай барды дамыту дейді. Одан кейін жәнегі қиялдау туралы, мақсат туралы, тайм-менеджмент туралы. Енді маған ең ұнаған бөлімі бұл кітаптың кітап оқу шеберлігі деген бөлім. Өйткені сөз қорды байыту, үлкен тұлға болу, жетістікке жету, тіпті оратор болудың ең басты негізі кітап оқуда деп айтар едім. Сонда Қуаныш Шонбай айтады, егер де сіз дейді, аптасына бір кітап оқысаңыз, сіз бір жылда 50 кітап оқиды екесіз дейді. Сонда бұл кісі Түркияға барып оқиды, бизнесті дамыту, ресторанды дамыту бойынша. Сонда 150 долларға кітап сатып алдым дейді осыдан бірнеше жыл бұрын. Сосын кейін әлгі кітаптың бір ашып бетін ашып қалғанда сонда жазылған екен дейді, өзіңіз қызметкеріңді серіктес ретінде көр деп. Өзіңнің қызметкеріңе жоғарыдан қарама серіктес ретінде көр деп. Мен сол қағидан ұстанам дейді, және тек қана мен оқып қоймаймын дейді, менің алгоритмімнен дейді, оқыдым, іске асырдың, нәтижесін көрдім, одан мотивация алдың, басқа кітап оқыдым. Осы алгоритммен өмір сүрем дейді. Тек қана кітапты оқып қана қоймау керек екен, оның ішінде ойды жүзеге асыруың керексің, өзің тәжірибеден өткізу керексің. Жақсы, үлкен рахмет сізге. Бүгін бізге студиямызға қонақ болып келгендігіңізге, енді өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі. Енді жалпы шешендік өнер жөнінде, сөздік қорды байыту жөнінде біздің көрермендеріміз сізден бірнеше тың дерек, бір пайдалы ақпарат алды деген үміттеміз. Қымбатты телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Гүлбаршын Абылғазинова Пушкин атындағы облыстық кітапхананың қызметкері. Ал қазір кезекті айдарымызды тамашалайық.